Құдайбергенбек үш пластикалық ота жасатқан ерке кіндіктілердің қылығын сынға алды. Жаңабай Өтегенов жеңіл желпі әндерімен халыққа танылуға қарсы. Ресей әншілер Алматыдан шықпай жүр. Армағайын, осы сынды қызықты оқиғалардың жай жапсарын білетін кез келді. Бұл хедлайнер бағдарламасы сіздермен мен Айдын Шалқар. Енді барлығын рет-ретімен баяндайын. Қазақстандық продюсер әрі тележүргізуші Баян Есентаеваның сіңілісі Бахы Мұхиддинова әпкесінің басынан өткен жағдайға байланысты халыққа үндеуін жолдады. Бақыт деген болады екен қасқағым. Құрметті достар, ешкімнің басына бермесін. Отбасымызда қайғы болып жатқанда менің әлеуметтік желіге кіруге мұршам жоқ. Мен оны жоғалтып алам ба деп ойладым. Мен өз әпкемді сондай жақсы көрем. Баян қазір қорғансыз күйде жатыр. Ол сіздердің орынсыз пікірлеріңізге жауап қайтара алмайды. Өзінің суретін желіге жүктегендерге де тыйым сала алмайды. Ауруханада адамгершілік пен мәдениеттен жұрдай медбикелердің бірі оның суретін әлеуметтік желіге салып жіберіпті. Осы әрекеті үшін жазасын алады делінген. Бағымның әлеуметтік желіде жарияланған үндеуінде, естеріңізге салып өтсек, 10 маусым күні соққыға жығылған танымал продюсер Талғар аудандық ауруханасына жеткізілген. Болжам бойынша Баян Есентаеваны күйеуі кеуде тұсынан пышақтаған. Оқиға куәгерлері дереу жедел жәрдем шақырып, қан сұраған танымал тележүргізушіге алғашқы көмек көрсетіліп, кейін оған жедел түрде ота жасалыпты. Құдайбергенбек үш пластикалық операция жасатқан жігіттерді тәубесіне шақырмақшы. Соңғы уақытта Қазақстанда бет әлпетін өзгертуден ерке кіндіктілер жағы алдына жан салмай жүр. Сұлулық үшін пышаққа жатқан жігіттер саны Алматы сияқты алып қалаларда арта түскен. Бұған ота жасаушы мамандар қуанбаса ренжімейді екен. Алайда серілердің бұл әрекетін Құдайбергенбек үш еш қолдамайды. Ес білгелі әртіс болмаққа ұмтылған Құдайбергенбек үш өзін қатты жақсы көретін ерлердің қатарында. Дене бітімін бір салмақ дәрежесі де ұстап тұру үшін әнші астан тарта жеп, сондай ақ бет күтімін назардан тыс қалдырмаған. Дегенмен ол табиғатынан берілмеген сұлулықты қолдан жасап әуре болатындардың тірлігіне қарын ашады. Пластикалық операция деген сөзді естіп жүрем, күнде естем. Бірақ енді мен оған өз басым негізі қарсымын. Мен Алла Тағала мен өзіме түр беріп қойған. Сондықтан осы Құдайға шүкір Бекежанда сөзі бар ғой, өзім батыр болғасын кімді аяймын өлтіріп төлегеннің атын алдым дейді. Өзіме маған ешқандай пластикалық жасаудың керегі жоқ. Алла Тағала маған барлығын беріп қойған. Өнерде жүргеніне 30 жылдан асқан Құдайберген Бекіш ерлердің сұлулық үшін пышаққа жатуын әбестік деп қалды. Тіпті жасанды сұлулықты қалайтын жігіттерді мүсіркеп те жатты. Бірақ пластикалық операция жасайтын жігіттерді мен аяймын өте. Өнер иесі сөз арасында жас көрінуінің сыры көтеріңкі көңіл күйде екенін алға тартты. Нұрлан Испанов естен тандырар кеш ұйымдастыруға талпынып жүр. Жанболат пен Жазира жаңа ән баянын көрсетіп көрінуге сұрауға әзір. Жаймашуақ жаздың күндері әншілер той-тойлаудан өзге шығармашылықпен де мықтап айналысуға кіріскен. Толығырақ келесі бейне материалда. Сен құралаймысың. Сен мені күтсің. Нұрлан Испанов жиған тергенін концертке шашуға әзір. Өнерде жүріп жарытып жеке кешімді бере алмадым деп налған Нұрекең енді сол олқылықтың орнын толтыруға буынып түйініп дайын отыр. Ал бұл кештің бұрынғыдан өзгерек болатын түрі бар. Бұрын соңғы мен композиторлық кеш бергенде өзім екі ғана айтқан болатынмын соңында. Оның бір ғана көрсетті. Телеарна қиып тастап. Сол себепті енді бірінші бөлімді композиторлығыма арнасам, екінші бөлімді толықтай өзімнің әншілігіме арнайын ба деп отырмын. Осы күндері Испанов алдағы кештің кем-кетігін түгендеуге кіріскен. Сазгер ескі әндерін жаңадан әрлеп, сиясы кеппеген туындыларын сөзін жаттап әлек болған. Әнші кеш алдында қыздар аятты бұрынғы ән қайта түрлендірмекші. Таныстарым айтады, қасымда жүргендер, бұл ән ескіріп кетті ғой, Нұрге, бұл ән қартайды ғой. Бұл енді әр әнгер ремикс жасаған сайын бейнебаян түсіре беру керек па деп. Сосын маған бір ой келіп қалды. Осы жақында бір Ресейдің танымал әншісінің бір бейнебаянын көрдім. Қатты ұнап қалды маған ескі бейнебаян. Бірақ енді ол жаңағы идея берді бізге. Плагиатқа жол жоқ. Осылай деп ант су ішкен Нұрлан Мырза жаңа ән баянның сюжеттік желісі бүгінгінің арулары қандай деген сұраққа жауап іздейді. Халықты жақсы бір әндерменен сүйіншілегім келеді, қуантқым келеді. Ойпырмай, мына әнді көрінген
көшедегі балдарды айтып жүр деген атаққа жеттім. Сондай халық тыңдармандарынан сондай сөз естіргім, өзім естіргім келмейді. Аяла әтті әнімен халыққа танылған Жанабай Өтегенов соңғы кездері эстрададағы шабысын баяулатқан, бұған шығармашылық тоқырау кінәлі. Бар күшін жиып алып, әнші өнердегі қадамын әрмен қарай жалғастырмақ ниетте. Ең менің қуаныш жағдайым Қазақстан барысы дейтін. Шымберген әні сөзі Шымберген Сүлейменов ағамыздікі, Қазақстан барысы дейтін ән жазғым. Енді осы Құдай қаласа осы бейнебаян түсіріп Қазақтың мен деген те олар енді барыс дегеннің ішінде үлкен ұғым. Саннан көре сапа жағын уайымдаған сері Құржатпай қоржынын жаңа әндермен толтырып алыпты. Ақтөбелік Асхат Тарғын жаңа бейнебаян түсіріп қойды. Айта кетейік, талай тойдың көркін қыздыратын орындаушы соңғы кездері романтикаға толы лирика жанрында ән шырқап жүр. Сондай-ақ өмір мен өнерде жарасымды жұп атанған Жанболат пен Жазира да әріптестерінен қалыспай жуырда су жаңа ән баяндарын жарыққа шығармақ. Айдана Құрманғали, Тимур Бошаев, хедлайнер. Олар қандай жағдай болмасын, тек жанды дауыспен ғана ән шырқайды. Питерлік Марсель тобы Алматыдағы іссапарларында да сол әдеттерінен таңбады. Толығырақ келесі бейне сюжетте. Марсель тобы бұдан 10 жыл бұрын Ресейде құрылған болатын. Содан бері көрші елдің шоу-бизнесін көркін қыздырып келеді. Тымыды елдеріне де танылып, атақтары аспандаған. Бүгінде сол танымалдықтарын пайдаланып, ел-елді аралап, нәпақа тауып жүрген жайы бар. Айтпақшы, аталмыш топ жігіттері маусымның басында кезекті күйтабағының тұсауын кеспекші болған еді. Өкінішке қарай Сёпа, Митя, Евгенийлердің қолдары босамай, махаббат, қайғы, қуаныш деп аталатын таспаны халықпен таныстыру кейінге шегерілсе керек. Біздің жаңа күйтабағы махаббат қайғы қуаныш деп аталады. Неге? Себебі бұл өмірде қайғысыз қуаныш та болмайды, ал махаббатсыз өмір бос екенін айтпасақ та білесіз. Айта кетейік, бұл үш жігіттің күйтабақтары жарыққа шыққан соң бейнебаяндары да үлкен экрандарға жол тартпақ. Ал әзірге топ жігіттері ән баянның түсірілім жұмыстары қай күнге екенін дөп басып айта алмай отыр. Біз бүгінде жақсы режиссерді іздеп жүрміз, себебі бізге әлі ешкім көріп естімеген бейнебаян түсіру керек. Өйткені соңғы екі бейнеклиптеріміз көңілдерімізден шыққан жоқ. Сондай-ақ Марсельдік жігіттер тек әнші, биші ғана емес, өздерін әндермен қамтып отырған ақын әрі сазгер. Сондықтан да тыңдарманның қалауын айтқызбай-ақ біліп отыратын көрінеді. Біз жанды дауысты ән шырқайтын топпыз. Тойда да, ән кештерде де тірдей ән шырқап, халықтың көңілін табуға тырысамыз. Айша Төленді, Илья Иванько, хедлайнер. Шартараптан жеткен ақпараттар легі келесі топтамада. Аптабыстық ақыштағы жануарларды дәбігерге салды. Американың Орегона жануарлар бағында Такода есімді аю ыстыққа шыдай алмай ваннаға түсті. Мына роликтен аюдың арнайы джакузиде шомылып, доптармен ойнап, салқын судан рахаттанып жатқанын байқауға болады. Ақыш синоптиктері шілденің шіліңгір ыстығы пайда болғаннан осы сынды жануарларды қорғауға алу керектігін айтқан. Элизабета II-нің туған күнін британдықтар дүркіретіп атап өтті. Бұл күнге ел үкіметі бір ай бұрын дайындалыпты. Құжат бойынша Элизабета II-нің туған күні 21 сәуірде. Алайда бұл күні патшайым сарай ішінде атап өтеді. Ал халықпен бірге маусымда тойлау дәстүрі қалыптасқан. Ұйымдастырушы топ биылғы тойдың ойдағыдай өткенін айтады. Тек туған күн тойлау кезінде гвардияшы жігіт есінен танып, құлауы ғана болмаса. Бағдарламамыздың қызықты сюжеттерін YouTube-тан көріп біле аласыз. Сондай-ақ Instagram-дағы aykhula.tv.kz парақшасына да қосылуды ұмытпаңыз. Мен сіздермен қоштасамын. Көріскенше, күн жақсы.